Бүгін Нұр-Султандағы қоғамдық көліктер саны 21%-ға қысқарды. Мәселен, осыған дейін қала көшелерінде 856 автобус жүрген болса, енді 676 болды. Ал қала маңына қатынайтын көліктер 32%-ға қысқарды. Сондай-ақ, бүгіннен бастап қоғамдық көліктер кешкі 21:00-ге дейін ғана жүретін болды. Необходимые мероприятия по автобустарды залалсыздандыру жұмыстары парк басшыларына тапсырылды. Олар осы шараны мықтап қолға алып, тыңғылықты тындыруға кірісті. Біз азаматтардың қауіпсіздігі үшін оған бей-жай қарамауымыз керек.